Жүйкенің тозуына көптеген факторлар себеп болады. Соның ішінде әлеуметтік тұрмыстық қиындықтан баз кешкен адамдар тез күйзеліске ұшырайды. Бұл жүйке ауруының бастапқы кезеңі саналады. Алайда депрессияда жүргендердің басым көпшілігі дәрігердің көмегіне жүгіне бермейді. Ең өкініштісі, елімізде жүйке жүйесі нашарлаған науқастардың саны көбейіп келеді. Жалпы аурулардың 90% жүйкенің бұзылуынан басталады екен. Шымкентте пәнаралық неврология атты халықаралық ғылыми тәжірибелік конференциясы өз бастауын алды. Шараға алыс жақын шетелдерден Ұлыбритания, Түркия, Ресей, Украина, Өзбекстанның бірқатар ғалымдары өз баяндамаларын жасады. Профессорлар қазақстандық әріптестерімен өз тәжірибелерін бөлісіп, мастер-класста өткізді. Бұл конференция енді мультидисциплинарлы. Жаңа айтқандай, тек қана бір ғана ауру қарастырылмайды. Неврология ауру деген алуан түрлі өте көп аурулар. Солардың көбі нейродегенерациялық, яғни ақырындап мидың солуына әкеледі. Мысалы, Паркинсон ауру сияқты, Альцгеймер ауру сияқты, және мидың қабынуына алып келетін аурулар, мысалы, рассеянный склероз дейді, жайылмалы склероз. Осы тақырыптардың барлығы осы конференцияда қарастырылады. Сонымен қоса эпилепсия. Енді бұл аурулардың барлығы Қазақстанда және бүкіл әлемде кең тараған. Мысалы, Альцгеймер ауруын айтатын болсақ, Паркинсон ауруын айтатын болсақ, олар әлемде қазір пандемия деп мойындалған, яғни жағдайлар пациенттердің саны көбейіп жатыр әлемде. Тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде. Сондықтан осындай өзекті мәселелерді, өзекті ауруларды бұл конференция қарастырып отыр. Және әлемнің түкпір-түкпірінен, мысалы, Ұлыбританиядан мысалы 4 кісі келді. Осы өздерінің ғылыми проекттерін, өздерінің ғылыми жетістіктерін жеткізу үшін оңтүстік Қазақстан, Түркістан облысының дәрігерлеріне және бүкіл Қазақстанның дәрігерлеріне. Сонымен қоса басқа елдерден де, Турция, Ресейден мамандар келіп отыр, өздерінің білімін жетілдіру үшін. Мысалы, Паркинсон ауру туралы айтатын болсақ, Қазақстанда біздің санамыз бойынша 25 мың адамнан астам ауырады. Паркинсон ауруының орташа тарауы 100 мың адамға шаққанда 100-150 адам болады. Паркинсон ауруы біз Қазақстанда жасарып келе жатыр, яғни жастар көбірек ауырады. Негізінде ол егде адамдардың ауруы 65-те кейін басталды, бірақ өкінішке орай бүкіл әлемде және Қазақстанда Паркинсон ауруы қазір жастарда басталып келе жатыр, мысалы 40-тан кейін немесе 40-қа дейін. Енді осы тек қана Паркинсон ауруы емес, жаңа айтқандай басқа аурулар бойынша өте пайдалы конференция болады деп ойлаймын. Бүгін бірінші күн. Қатысушылар өте көп, өте қызығып жатыр, сұрақтар өте көп қойып жатыр. Неврологиялық аурулар дүние жүзіндегі өлім жітімдердің біріне айналып отыр. Мұндай дертке кез келген жастағы адам шалдығуы мүмкін. Дегенмен қазіргі таңда науқастардың 80%-ы 30 жастан асқан адамдар. Бүгінде склероз, миопатия, атаксия, Паркинсон және шығу тегі әртүрлі моно және полижүйкелік дерттер неврологиялық аурулардың көшін бастап тұр. Мысалы, Паркинсон ауруына келсек, ол мида альфа-синуклеин деген протеин жиналады. Болезнь Альцгеймер болса, тағы да сондай протеиндер жиналады. Протеин деген ақуыз. Біз адам ағзасы, адам өмір сүру үшін ақуыздар жұмыс істеу керек қой, яғни. Бірақ ол ақуыздар өзінің қызметін атқарғаннан кейін тазарып шығу керек. Ал бұндай ауруларда, нейродегенерациялық ауруларда, бұндай ақуыздар мида жиналады, олар шықпайды, тазармайды. Яғни қызметін атқармайтын ақуыздар жиналады. Осындай ақуыздар осындай ауруларға алып келеді. Оны протеинопатия дейді. Себебін білеміз, профилактикасы енді қазіргі таңда клиникалық зерттеулер жүргізіп жатыр, вакциналар салынады адамдарға. Бірақ ол кең түрде тарамаған әзірге. Бірақ осындай осы ақуыздарға қарсы, вирустарға қарсы, мысалы ковидқа қарсы вакцина салған сияқты вакцина салады жас кезде. Әсіресе жанұясында осындай ауру бар адамдар, мысалы туыстары бар ауыратын болса, онда ауырмайтын туыстарында қауіп жоғары болуы мүмкін осындай ауруды кейін дамуы. Сондықтан соларға мысалы вакцина салады. Бірақ әзірге айтқан ол әлі кең тарамаған, тек қана клиникалық зерттеулер кезеңінде, бірақ болашақта ондай вакциналар болады деп ойлаймын. Сонымен қоса, жалпы халыққа профилактика, осындай нейродегенерациялық аурулардың профилактикасы, ол салауатты өмір салты, ол жиі қозғалу, яғни күніне кем дегенде жарты сағаттан активті түрде, белсенді түрде жаттығу жасау, яғни миды оттегімен қуаттандыру осы болып саналады. Және активті өмір салтын жүргізу, диета сақтау, ет көп жемеу, тұзды көп тамақ жемеу, майлы көп тамақ жемеу. Осының барлығы өйткені осындай ауруларға септігін тигізуі мүмкін. Сонымен қоса қоршаған ортаның факторлары, мысалы біздің автокөліктен шығатын, заводтардан шығатын токсиндердің барлығы
ол дәлелденген Альцгеймер және Паркинсон ауруын алып келуі мүмкін. Гүлназ Асан, Жансерік Сұлтанбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.